Қазақстанда күзде кезектен тыс президент сайлауы өтуі мүмкін. Жыл сайынғы жолдауда Қасым Жомарт Тоқаев осындай ұсыныс жасады. Сондай-ақ келесі жылдың ортасына дейін парламент пен мәслихат депутаттарының сайлауы өтеді. Мемлекет басшысының айтуынша, 2023 жылдың алғашқы 6 айында елдегі барлық саяси институттар жаңаратын болады. Елордалық әріптесім Өмір Серікбекұлы ақорда жанынан тікелей байланысқа шығып, жолдау туралы толығырақ айтып беруге дайын. Өмір, президент сайлауы өтсе, Тоқаев қатысуы мүмкін бе? Қайырлы күн. Я, Қайрат, Қасым Жомарт Тоқаев осы күзде кезектен тыс президент сайлауын өткізуді ұсынып, оған өзі де түсетінін айтты. Сондай-ақ мемлекет басшысы президент мандатының ұзақтығын 7 жылға ұзартуды, бірақ бір мерзіммен шектеуді ұсынды. Яғни президент болып сайланған адам 7 жыл елді басқарады, алайда келесі сайлауға түсе алмайды деген сөз. Қасым Жомарт Тоқаев келесі жылдың бірінші жартысында парламент пен мәслихат депутаттарының сайлауын өткізуді де ұсынды. Сөйтіп 2023 жылдың бірінші жарты жылдығында елдегі саяси институттар толығымен жаңартылмақ. Саяси реформалар күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет формуласымен жүзеге асырылып жатыр деген Тоқаев референдумдағы өзгерістерді тәжірибеде қолдануды қазірден бастаған жөн дейді. Реформалардың мазмұны жан-жақты толыға бермек. Жалпы ұлттық ынтымақты және білік пен қоғамның серіктестігін нығайта береміз. Халық үніне құлақ асатын мемлекет қағидасын ұстану аса маңызды. Біз қоғамға іріткі салуды емес, елді ізгі мақсатқа жұмылдыруды ойлауымыз керек. Әділетті Қазақстан идеясының түпкі мәні осы. Сонымен қатар жолдауда президент үкімет құзыретінің бір бөлігі министрліктерге берілуі қажет деді. Яғни ұжымдық кабинет емес, нақты министр нақты салалық саясатқа жауапты болуы керек. Ал үкімет салааралық мәселелерді шешуге назар аударады деді Тоқаев. Сонымен қатар қазылар қауымын шұғыл түрде қайта іріктеп, жаңартып жасақтау керек деген ойда. Қасым Жомарт Тоқаев жоғарғы сот судьяларын сайлау арқылы таңдау тәсілін енгізген дұрыс болады дейді. Қазылар жоғары білікті, адал, сондай-ақ жемқорлықтан таза болу қажет. Ең алдымен барлық судьялардың мәртебесін теңестірген жөн. Олар өзінен жоғары тұрған әріптестеріне тәуелді болмау керек. Көптеген сот төрағасы лауазымы, судья лауазымы болып өзгереді. Сот төрағасы және сот алқасының төрағасы лауазымына үміткерді судьялар өздері сайлайтын тәсіл енгізуді ұсынамын. Жоғарғы сот судьяларында сайлау арқылы таңдау тәсілін енгізген жөн. Ол үшін президент үміткерлерді баламалы негізде сенатқа ұсыну керек. Келесі жылы елде саяси институттармен бірге үкіметтің де құрамы жаңаруы мүмкін. Себебі президент бүгін Әлихан Смайловтың командасына тағы да ескерту жасады. Тоқаев жанармай мен қан тапшылығы туындағанда үкімет дереу шара қолданбады деді. Осылай жалғаса беретін болса, нақты кадрлық ауыс-түйіс жасауға тура келетінін айтты. Қайрат, менде әзірге осы, сөз өзіңде. Өмір, рахмет. Жолдауда айтылған ең маңызды тұстарды бөлістің. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланысқа шыққан елордалық әріптесім Өмір Серікбекұлы болатын.